42-тің бірінен бастап студент, магистрант және докторанттардың шәкіртақысы өсет. Бұл туралы информбюро.кз порталы хабарлады. Нақтырақ айтсақ, бакалавриат студенттерінің шәкіртақысы 20%-ға, ал магистранттар мен докторанттардыкі 15%-ға. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары студенттерінің стипендиясы 50%-ға артады. Қаулыда белгіленген шәкіртақы мөлшеріне тоқтала кетейік. Докторанттар 217.500 теңге, магистранттар 97.024 теңге, ал студенттердің шәкіртақысы 41.898 теңге болмақ. Сондай-ақ денсаулық сақтау бағыттары бойынша білім алатын студенттер 67.200 теңге алады.